12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, әнсүйер ағайын эфирде бірәннің шоу тарихымен таныстыратын бірән хабары және мен Жұлдыз Бейсек. Жүгін арда, қазаны теңде болып, көшпелі ғұмыр кешкен қазақ қалқының ертеден-ақ ежелгі мекені ауыл болғаны анық. Яғни ауыл ұлтымыздың ұйтқысы, ауыл адамзаттың кеңінің есігін ашып өмірге келген жері. Бізге дейін сан толқын ұрпақтың кіндігі, қаны мен маңдай тері тамған киелі мекені. Дүниедегі ең құдіретті ана болса, ауылда барлық халықтың анасы тіршіліктің нәрі. Біз бүгін ауылды ұмытып кетпеңдер әнінің туу тарихына тоқталатын боламыз. Әннің атауының өзі адам баласына ауылдың қадір қасиетін еске салып, түп тамырыңды ұмытпа деп ескертеді. Ақын өлеңді жазып отырғанда, қалаға шапқылаған нөпір халыққа ауылдың болмысын ұқтырғандай болады. Түп тегіне қара, қазақлығыңды жоғалтпа дегендей әсер сезіледі. Ел ішіне тез таралып, халықтың ыстық ықыласына бөлінген әннің авторы кімдер? Әннің ел жүрегінде жатталу сыры неде? Ақын Жұматай Оспанұлынан өлеңнің өміршеңдігі, жазылу, тарихы туралы сұраған едік. Экранға назар аударайық. Балалық шағының бал күйін шертпенжек, бауырлар ауылды ұмытып кетпеңдер. Сол жерде кеңмен анашын төккендер, сол термен көктемде құлпырған көкпелдер. Осылай деп басталатын Гүлнұр Мұрасылова қарындасымның бір әдемі әуезді әні бар, ол ауылды ұмытып кетпеңдер деп аталады. Бұл әннің енді өмірге келу тарихы бар. Ауыл қазақтың алтын қазығы ғой. Бәріміз арман болып алысқа кетеміз, қалаға кетеміз, ауылға қайтып жатқандарымыз аз. Бірақ енді сол ауылдан кеттік екен деп мүлдем атын салмай кетуге болмайды. Ол жерде үлкеніміздің аталарымыз, апаларымыз мәңгілік ескерткен орындар жатыр. Ол жерде біздің шынымен де балаларымыздың бал күйін шерткен қайталанбас күндеріміздің естелігі жатыр. Осы бір сезім көңілді тербеп, санаға ой салған кезде қаламызды қолға алып, осындай бір әннің өмірге келуіне амал жасап едік. Әрине, бұл ән тек қана ауылды сағынғаннан туа қойған жоқ. Бұның да бір өзінің бір туу себептері бар. Менің туған жерім қазіргі Райымбек ауданы Шәлкөде ауылы. Қарапайым ғана ауылдан кезінде небір спорттың шеберлері, өнер майталмандары, жалпы қазақ қоғамына үлес қосқан азаматтар шыққан. Сол дене тәрбиесіне сабақ беретін Қуаныш деген ініміз қазір енді қала жаққа кетіп осы спортта жаңа жаттықтырушылық жалғастырып жатыр. Сол ініміз сол ағаларға, ауылдастарға ұйымдастырып еді. Мынау кішкентай ғана спорт залдан бірде жиын өтеді, бірде жаңа басқа шаралар өтіп кетеді. Балалардың спортпен шұғылдану мүмкіндігі жоқ. Мына мектептің ауылымыз алдынан бір спорт кешені салып берсеңдер деп ұсынысын айтты. Сөйтіп бүкіл ауыл ол ұсынысты қолдап қуаттап, әрбір жаңағы 58 жылы жылғы тумалардан бастап 96 жылғы тумаларға дейін мектептерге әр жылға белгілі мөлшерде ақша қойып, соны жинап ауылымызда спорт кешенін салдық. Сол кезде енді кейбір кісілер жаңағы біз ауылдан кетіп қалғанбыз деген әңгіме болды. Кейбір кісілер жаңағы қаражат жинап отырған кезде ықылассыз болды, құлықсыз болды, бірден көтеріп алып кетпеді. Сол жандарға кішкене жүрегіне жаңағы жетсін деп, көңіліне ой салсын деген мақсатпен осы әнді
дәл сол спорт кешенін салуға арналған кезекті бір жиында алып барып айтуға тура келді. Сөзде сиқыр бар ғой, сөзде қуат бар, сөзде шуақ бар. Қатқан жүректі жібітетін, қатқан тоңды мұзды ерітетін қуат бар. Сол қуатты сөзбен немғұрайлы қарағандардың санасына сілкін шасағымыз келді. Нәтижесінде осы ән жемісін берді. Осы сөзін жазында бірден күлдір қарындасыма хабарласын. Гүлеке мына міндет түрде ән жазу керек. Шұғыл тез арада ән жазу керек, және бұл әнді таратып насихаттауымыз керек деп. Сонымен Гүлекең өзінің қолындағы баянын алды. Бір арада бір аптаның қазақ бер жағы шығар, осы ән өмірге келді. Жасыратын жоқ, алғаш тыңдағанда өзімше енді бір елімдері келмейтін сияқты деп, композитор емеспін ғой, бірақ тыңдағанға дегендей бір көңілде бір әңгіме айтқан Гүлнұрға. Бірақ бүгін соны баянда айтып, туысқандарына ма, әйтеуір WhatsApp деген жақсы болды ғой. Бір күні қарасам, бір екі күннен кейін қарасам, менің ауылдастарымнан, жаңағы туысқандарымнан осы ән WhatsApp-тың аудио нұсқасы маған келіп жатыр ғой. Жұматай мына сенің әнің екен ғой, Жұматай мына сенің сөзіңе жазылған екен ғой деп. Бірден ел осындай таратып отқан кезде, шынымен де мен жаңағы алғашқы пікірімнен, Гүлнұрға айтқан пікірімнен ұялып қалдым шынымен де. Яғни елдің көңіліне бірден қона кеткен ән болды. Осы әннің нәтижесінде біраз ауыл азаматтары оянып, спорт кешенінің бітуіне себепші болып, сол кезде тағы да осы әннің ашылуында айтып, сондай бір нәтижесі үлкен жемісін берген ән болды. Қазір енді бұл әнді қазақтың қарабаласы атанған, қазақ эстрадасына өзінің ойып тұрып орындалған қоңыр дауысымен әдемі жүректерге жол салған Саят Медеуовтің репертуарында орындалып жүр. Яғни ғұмыры әлі жалғасып келе жатыр. Дегенмен сөзім соңында айтатын, сізбен де ауылды ұмытып кетпеңіздер. Халқымыз үшін ауыл руханиятымыздың темірқазығы, ұлттық құндылықтарымыздың алтын бесігі, береке мен бірлігіміздің бастауы. Ауылдың таза ауасын жұтып, тұнық суын ішіп, табиғатына көзін суарып, көңілін тойдырып, топырағына аунап өскен әр адам ауылын құрметтері хақ. Төрт түлігін түлетіп, егістігін жайқалтып, шаруасын өрге сүйреп отырған ауыл тәрбие мен тағылымның, қайнаған еңбектің көзі. Ауыл күретамыр, ауыл алтын бесік. Ауылына өлең жазған ақын да, ән арнаған сазгер де аз емес. Елдің қошеметіне бөленіп, ауыздан ауызға, ұрпақтан ұрпаққа таралған шығарма көп емес. Соның бірі ауылды ұмытып кеттендер әні. Әнін жазған композитор Гүлнұр Нұрасыл. Ауылды ұмытып кетпеңдер. Иә, ауылды ұмытып кеттеңіздер. Бұл әннің сөзін жазған жетісулық ақын Жұматай Оспанұлы ағамыз. Жұматай ағамен бір концертте жолығып, сонда маған осы әннің сөзін көрсеткен. Мен ән өлеңді бірден ұнатып, жақсы ән шығатын сияқты дедім де, өзіме түртіп алдым. Содан ол кісі маған толық нұсқасын бірнеше күннен кейін жіберді. Шумағын, қайырмасын, шумағын шумақтан тұрады. Тыңдаған, оқығанда ол өлеңді бірден өзінің ауылың, балалық шағың, ауылдағы жаны жайсаң, ағайындар, көршілер, туған-туысқандар бәрі көз алдыңа келеді. Ән шыққаннан кейін өзімнің бауырларыма жібердім группаға. Содан баянмен айтқан аудио нұсқам тарап кетіпті. Оны мен ақын ағам Жұматай ағаға да жіберген. Сосын Жұматай ағаға хабарластым. Жұматай аға, осы ән таралып кетіпті, сіз жіберген жоқсыз ба десем, жоқ деп. Содан қызық болғанда ағаларымнан сұрайым, сіздер жіберген жоқсыздар ма десем, олар да білмейміз деп, біреу негізі жіберген болып тұр. Сөйтіп айналып-айналып сол баянмен жазған аудио нұсқам айналып-айналып класстастарынан Жұматай аға келіпті, Жұматай аға жетіпті жаңағы ауылды ұмытып кеттіңдер деген ән. Содан бұл әнді кім айтатынын білмей қалып жүрер, бұл әннің сөзін жазған кім, әнін жазған кім екенін білмей қалар деп, осы баянмен
орындап, әлеуметтік желіге салғанмын. Содан ол да біраз елдің көңілінен шығып, жақсы пікірлер қалдырып, жақсы ән екен деп, тағы да жақсы-жақсы әндер күтеміз деген жақсы пікірлерден кейін бір күні маған Саят Медеуов ағамыз хабарласып тұр. Гүлнұр қарындасым, қалың қалай, осы сенің керемет әніңді тыңдап қалдым жаңа, сол әнді мен айтсам деп. Содан қуандым. Саят аға қазір осы әнді керемет орындап жүр. Бір телесериалдың саундтрегіне түсіпті. Оны көріп, ол қуандық. Және де үнемі тойда болсын, концертте болсын, жанды дауыста өзінің қоңыр үнімен халықтың қошеметіне бөлен жүр екен осы ән. Сонда қуаныштымын. Және де мен өзімнің ауылыма Аққырым деп ән ауылымның атын әнге қоса алмасам да, сол ауылыма арналған ән деп өзім ойлаймын. Ауылды ұмытып кетпеңдер, орындап берейін. Бал күйін шерткен жер, бауырлар ауылды ұмытып кетпеңдер. Сол жерде әкең мен анашың төккендер, сол термен көктемде құлпырған көкпелдер. Бәрінде туған ауыл бар, ауылда жайсаң қауым бар. Өздерің туып өскен, кір жуып, кіндік кескен ауылды ұмытпай бауырлар, бір мезгіл елге барыңдар. Ауылды ұмытпай бауырлар, бір мезгіл елге барыңдар. Ән сүйетін қазақ жиналғанда шырқалатын ауылды ұмытып кетпеңдер әннің шығу тарихымен баршамыз таныс болдық. Ауыл ақкөңіл ағайынның ассатөк мерекенің, байлық берекенің ортасы, ұлтымыздың ұлағатты перзенттерін дүниеге әкелген киелі орда. Сол себепті біздің де айтарымыз: ауылды ұмытып кетпеңіздер. Осымен хабарымыз тәмәм. Әннің шоу тарихымен және авторлармен таныс болдыңыздар деп ойлаймыз. Ән көңілдің ажары, ән жүректің ғазалы, таусылмасын біздіңдар әуендердің ғажабы. Қой сүне бұл сұрғай жұмыртқалаған тынышта бейбіт заманда, бақытты да бақуатты ғұмыр кешуімізді Раббым нәсіп еткейді.